Карантин аяқталғаннан кейін шетелге шыға аламыз ба, және ол қаншалықты қауіпсіз болмақ деген сұрақ жазғы демалысын алдын ала жоспарлап қойған тұрғындарымыздың көкейінде жүр. Саяхат компаниялары қонақ үйлердің ішкі құрылымы толықтай өзгеретінін, демалыс орындары келушілерді мөлшерлеп қана қоныстандыратынын айтып хабарлауда. Сонымен карантиннен кейінгі туризм қалай өзгереді? Тілшіміз Жанар Жолтаев анықтап көрген еді. Бүкіл әлемдік саяхат ұйымы биылғы жылы әлемде туристер саны 1,14 миллиардтан 1 миллиардқа дейін қысқарады деп болжайды. Ал Еуропа экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы саяхатшылар саны 1-40%-ға дейін кемиді деп отыр. Оған негіз де бар. Әуе көлігінің халықаралық қауымдастығы жүргізген сауалнама нәтижелері бойынша респонденттердің 60%-ы індет басталғаннан кейін кемінде 2 ай шетелге шықпайтынын айтса, 40%-ы әуе билеттерін кемі жарты жылдан кейін ғана брондай бастайтынын жеткізген. Ал қазақстандықтар жиі саяхаттайтын елдердің қонақ үйлерінің көпшілігі доллар курсының өсуіне қарамастан бағаны тұрақты ұстап тұруды уәде етті. Партнеры не планируют. Карантиннен кейін демалам деушілердің саны аз болатындықтан серіктестеріміз биылғы жылы бағаны өсірмейтіндерін хабарлап отыр. Алайда қонақ үйлер бағаны түсіруді де жоспарлап отырған жоқ. Сондықтан баға тұрақты болып қалмақ. Түркия шипажайларының меңгерушілері COVID-19-дың қаупі сейілсе де сақтық шараларын қатаң сақтап қонақ үйлерді тек 50-60%-ға ғана адаммен толтыратындарын айтып отыр. Олар саяхатшыларды араға бір бөлме тастап қоныстандырмақ. Сондай қонақтар кеткеннен кейін бөлме шеті тазартылып, келесі адамдарды қабылдауға тек бір тәуліктен кейін ғана дайын болады екен. Ал жағажайдағы жатын орындар бір-бірінен кемі 1,5 метрге алшақ орналастырылмақ. Сондай қазақстандықтар жақсы көретін ол инклюзив сақталады, дейді қонақ үй өкілдері. Әлем елдерінің әуежайлары да жолаушылардың терминалдарда кезекте тұру тәртібін 2 метрлік арақашықтықты ескере орнатып жатыр. Ақ жолаушыларды тексеруден өтпей тұрып және өткеннен кейін қол жууға шақырса, Гонконг халықаралық әуежайы 40 секунд ішінде саяхатшылар үстіндегі бактериялар мен вирустарды жоятын құрылғына сынақтан өткізуде. Сонымен қатар әуежайды аралап ультрафиолет сәулесімен дезинфекция жұмыстарын жасайтын робот тазалаушылар да жақын болашақта пайда болуы мүмкін. Боинг концернінің болжамынша әуе тасымалдау көлемі тек 2023 жылы ғана толық қалпына келмек. Жанар Жолтаева, Информбюро, Алматы.